Ротан партиясының Шымкент қалалық филиалында қабылдау күні өтті. Онда қала тұрғындары құқықтық мәселелеріне байланысты кеңес алды. Шараға қалалық прокуратура мен әділет департаменті мұрындық болды. Арызданып келушілердің дені алимент өндір алмай жүрген аналар. Мамандар азаматтарға заң шеңберінде көмек көрсетті. Шымкент қаласында сот үкімімен 9000 азамат алимент төлеуге міндетті деп танылған. Жыл басында баласына аталған қаражатты төлеуден жалтарып жүргендердің саны 2700-ге жуық еді. Жауаптылардың жүргізген әрекеті нәтижесінде қазір олардың саны 1000 адамға дейін қысқарды. Мамандар үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып, бұл көрсеткішті одан әрі төмендетуді жоспарлап отыр. Қалалық прокуратура мен әділет департаментінің және де жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасымен бірлесе жылдың басында бекіткен іс-шаралар жоспарына сәйкес жүргізілуде. Іс-шара барысында біз әрбір азаматтың көкейіндегі мәселелерді тыңдап, оларды шешу бойынша құқықтық кеңестерді беру жұмыстарын атқарудамыз. Умида Муслимова үш баланың анасы, жұбайымен ажырасқанына бір жылға жуықтаған. Дегенмен сол уақыттан бері перзенттерінің баршығына бір өзінің мойнында. Балаларының әкесі жұмыс істесе де алимент төлеуден жалтарып жүр. Бұған дейін біраз мекеменің есігін қаққан ол бүгінгі шарада мәселесіне нүкте қойлар деген үмітпен келіп отыр. Адвокаттарға жүгіріп не қылдым, бірақ бәрі шығарамыз, өндіреміз деп осы бір жылдан бері созып келе жатыр. Ешқандай өндіріс жоқ еді. Нәтижесі болатын шығар деп ойлаймын, бірақ көп не қылды. Ортақ перзенті бар отбасының некесі сот шешімімен бұзылған жағдайда бала асыраушысы алимент өндіруге құқылы. Құзырлы орган борышкердің жұмыс орнына бала санына байланысты айлық жалақысының тиісті мөлшерін бұрынғы жұбайының шотына аударуға көмек бере алады. Егер азамат ешқайда жұмыс жасамай аталған қаражатты төлей алмаса, оның Қазақстаннан өзге мемлекеттерге шығу мүмкіндігі шектеледі. Сондай-ақ банктегі шоттары мен жеке мүлігі бұғатталады. Дидар Умирзахова, Мурат Адинаев, Гүлмаржан Молдадошы, жаңалықтар.